кейін. Бұл кітаптың бәрін не істейсіз? Бұл кітаптарды міндетті түрде оқу керек. Мінекей мына жерде ферма, ғарыш құпиялары деген мынандай осындай мағыналы күшті кітаптар бар. Міне, бірнешеуін дәл қазір саған мен сыйлаймын. Ян біреуін беріңші. Ал, ала ғой. Оп, қане? Ой, аха. Ой, қандай күшті, керемет кітап екен. Иә. Бүгін 14-ші ақпан халықаралық кітап сыйлау күні. Сен де достарыңа дәл осылай сыйлық жасасаң болады, үлпілдек. Қандай тамаша! Міндетті түрде жасаймын, Асқар ағай. Ал енді балалармен амандасып алайық, иә? Иә, амандасайық. Сәлем. Қалай балалар? Сәлем достар, сендерде бәрі жақсы деген ойдамын. Сабақтарыңды оқып, ұстаздарыңды тыңдап жүрген шығарсыңдар. Иә, бізге хабарласып, эфир сұрақтарына жауап беруді ұмытпаңдар. Біздің байланыс нөміріміз 797771, 797772. Астана қаласының коды 87172. Қоңырауларыңызды күтеміз достар. Ал Асқар аға, бүгінгі атаулы күн туралы нақтырақ айтып беріңізші. Иә, бүгін 14-ші ақпан халықаралық кітап сыйлау күні. Бұны ең алғаш 2012 жылы енгізген ақыштағы балалар сайтының негізін қалаушы Эмми Бродмур болған. Ол өзінің ойын әлеуметтік желідегі желіге үндеп жасаған Эммидің бастамасын миллиондаған адам қолдап, дәл осы күні мереке боп тойлануын себеп болды. Ал достар, айтындар, сендер сыйлыққа кітап алып көрдіңдер ме? Немесе қандай кітап сыйлағанын қалайсыңдар, достар? Мысалы, Асқар аға, маған өзімнің ормандағы достарым туралы, яғни жануарлар энциклопедиясы қатты ұнайды. Ха, бұл қалауыңды мен келесіде ескеремін. Ал дәл қазір бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Аха, эфирге қосайық. Алло. Алло. Құрметті Асқар аға. Уағалейкум ассалам. Димаш, қалайсың? Көңіл күйің қалай? Жақсы. Ал Димаш, бүгін халықаралық кітап сыйлау күні екен. Сен сыйлыққа кітап алып көріп пе едің осы күнге дейін? Әлде біреуге кітап сыйладың ба? Кітап, сонда бір туған күнге барғанда 2-3 кітап сыйлағанмын. Қандай кітап сыйладың? Енді бір ертегі, оның атын өзім ұмытып қалдым, одан бері 2-3 өтті. Солай ма? Жақсы, тамаша. Ал жалпы өзің кітап оқығанды жақсы көресің бе? Иә. Ал, Димаш айтшы, соңғы оқыған кітабын қалай аталады? Жақсы сұрақ. Соңғы? Иә, сені. Соңғы оқыған кітабың қандай? Райымбек Батыр. Тамаша. Ал, олай болса, Димаш, эфиріміздің сұрақтарына жауап бере ғой. Дайынсың ба? Иә. Ал жақсы. Айша Бибі кесенесі қай облыста орналасқан? Ал? Ал, Димаш? Ойлануға 5 секундын уақытың бар. Санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Ал, Димаш, олай болса, нұсқаң жауабың бар ма? Айта ғой. Қай облыста орналасқан екен Айша Бибі кесенесі? Түркістан. Енді сәл жақын қалдың, бірақ өкінішке қарай жауабың дұрыс емес. Олай болса, хабарласқанына көп-көп рахмет, Димаш. Ал не дейсің? Келесі досымызды қабылдайық, Асқар аға? Жоқ, дұрыс емес, Димаш. Ойланып, бізге тағы да хабарлас, жарай ма? Ал тағы да хабарласып жатқан досымыз бар ма? Иә, досымыз бар екен. Ал жақсы, бірге қосайық, тыңдайық, амандасайық. Алло, сәлем, досым. Алло. Сәлем. Есімің кім, балақай? Мөлдір. Мөлдір, танысқаныма қуаныштымын. Қай өңірден хабарласып тұрмыз, Мөлдір? Талдықорған қаласы. Тамаша. Мөлдір, бүгін халықаралық кітап сыйлау күні екен. Осы күнге дейін саған біреу кітап сыйлап көрді ме? Иә. Қандай кітап сыйлады? Қызықты ертегілер кітаптарын сыйлады. Жақсы, тамаша. Ал сен ол кітапты оқыдың ба? Оқыдым. Қандай кітап? Гарри Поттер дейсің бе? Иә. Несімен ұнады саған ол кітап? Маған ол кітап сиқырларымен ұнады. Тамаша. Бәрекелді. Ал,
Мөлдір, дәл қазір біздің бағдарламада үлкенге құрмет челленджі жүріп жатыр. Жалпы сен үлкенге құрмет дегенді қалай түсінесің? Мен үлкенге қалай көрсетесің? Үлкенге құрмет дегенді үлкендер сыйлап, жолда өтіп бара жатқан жаттарымның көтерісіп көмектесіп деп мен. Дұрыс айтасың. Ал олай болса, Мөлдір, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Иә, дайынмын. Ал ендіше мұқият тыңда. Айша Бибі кесенесі қай облыста орналасқан? Осы сұраққа жауап берсең, мен саған екінші сұрақ қоямын. Ол сұраққа жауап берсең, жеңімпаз атанасың. Ал ендіше бірге санайық. Кеттік. Бір, екі. Тамаша, бәрекелді. Бірінші сұраққа еш қиналмай жауап бердің. Ал ендіше екінші сұрақты қоямыз. Ал Мөлдір, батырлар жырын оқыдың ба осы күнге дейін? Қандай батырлар жырын білесің? Қобыланды батыр жырын. Жақсы. Біз оны өткен аптада оққан едік. Ал ендіше дәл қазір екінші сұрақ ол Алпамыс батыр жайында болады. Жақсы ма? Иә. Алпамыс батырдың туған жері қалай аталады? Ал бізге осы сұраққа жауап берсең, жеңімпаз боласың. Біз осы апта Алпамыс батыр жырын достарымызбен оқып жатырмыз. Сондықтан енді барлық сұрақтар осы Алпамыс жырына байланысты болады. Дұрыс айтасың. Асқараға 5 секунд уақыт берейік. Дұрыс, санай қой. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Ал Мөлдір, жауабын бар ма? Айта ой жауабыңды. Қазір. Қане бұл? Ал, немесе ойланып бізге кейін хабарлас, жарай ма? Аха. Жақсы. Жақсы. Бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Достар, сендер де телефон тұтқасын алып бізге хабарласыңдар. Дұрыс жауап берген балақай Арман ПВ баспасының мынандай кітаптарына ие болады. Достар, мінекей, ғарыш құпиялары деген осындай кішкентай біздің достарымызға арналған өте танымдық кітап бар. Осы кітаптарды сендерге бүгін сыйлауға мен асықпын. Біздің кішкентай достарымыз кітап сыйлау күніне қызық сюжет дайындап төлпілдек. Бірге дәл қазір тамашалайық, иә? Кітап оқымайтын адам мен әріп танымайтын адамның еш айырмашылығы жоқ. Сәлем, досым. 14-ші ақпан кітап сыйлау күні. Сондықтан да біз Қадиша екеміз кітапты қалай оқитын бірнеше тәсіл көрсетеміз. Бұл кітап құмар жігіт Ақназар. Ол ертегілерді көп біледі. Оған кітап оқуының әсері тиген. Кітаптың пайдасы сөздік қорды арттырады, ой өріс дамытады. Түсінге оңай айтуға көмек етеді. Есте сақтау қабілеті арттырады. Расымен де кітап оқу миымызға өте пайдалы. Алайда оны оқып отырғанда еш жаққа алаңдамаған дұрыс. Зейінді оқуға бұратын әдістің бірі шексіздік деп аталады. Кітапты қызығырақ оқу үшін біз әртүрлі ойындар ойнаймыз. Қазір Заңғар мен Аңсар ойын ойнайды. Кім кітаптың ішіне көбірек мына жапсырғыштар жапсырады. Бұл жаттығы біздің қолымызды жақсартады. Ал жеңіске жеткен бізде Заңғар. Кітап оқудың сыры тұрақтылық. Сондықтан да күніне 10 минутыңызды кітап оқуға арнаңыз. Және сіз де басқа адамдардың кітап оқуына себепкер болыңыз. Және кітап сыйлаңыз. Қадиша, бұл саған. Рахмет. Иә, достар, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Біздің байланыс нөміріміз 7977-71, 7977-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Ой, осы үлпілдек болмаса, Астана қаласының кодын мен ұмыт қала беремін. Жарайсың, үлпілдек. Рахмет саған. Ал, әкел бесті. Қане. Жақсы. Ал, бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен. Эфирге қосайық. Бізге хабарласқан осы жолы кім екен? Алло. Алло, сәлем. Алло. Есімің кім? Шапағат. Шапағат, қай өңірден хабарласып тұрсың? Шапағат, қай өңірден хабарласып тұрсың? Алматы облысы, Сарыбұлақ ауылы. Шапағат, біздің тұрақты көрермен ғой деймін, иә? Иә, солай. Шапағат?
А? Балапан лайф бағдарламасын күнде көресің ғой, а? Иә. Ал, Шапағат, дәл қазір біз барша достарымызбен бірге Алпамыз Батыр жырын оқып жатқанымызды білесің ғой. Иә. Ал, Шапағат, сұхбатымызды жалғастырмас бұрын теледидардың дауысын өшіріп таста, жарай ма? Бізге бөгет болмасын. Жақсы ма? Иә. Біз сені онсыз да естиміз. Ал, Шапағат, олай болса, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Иә. Ал, олай болса, мұқият тыңда. Алпамыс Батырдың туған жері қалай аталады? Иә, Шапағат, қалай аталады? Беске дейін санаймыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Ал, Шапағат? Шапағат жауап берем екен, дұрыс айтам екен жауабын. Ал... Ал, мен жауабын білем. Шапағат, сен білесің бе? Күлде енді Алпамыс Батыр жырын оқып жүр, ол жауабын біледі. Ал, біздің көрермендер білем екен. Соны тексерейік. Ал, Шапағат? А. Бар ма, нұсқа болмаса кейін хабарлас, жерей ма? Алпамыс туралы білмейтін. Білмейсің бе? Олай болса, міндетті түрде оқы Алпамыс Батыр жырын, жарай ма? Иә. Достар, жақсы сабала ғой. Апамыз Батыр жырын міндетті түрде оқыңыздар, себебі алдағы уақытта біздің бағдарламамыздың сұрақтары осы жырға байланысты болады. Солай емес пе? Иә, Асқараға дұрыс айтасыз. Асқараға. Ал. How are you? I like speaking English. Мәссаған. I'm fine and you? Miss Girl. I'm fine, Асқараға. Сіз де күшті сөйлейсіз ғой, ағасыз. Мәлтілек, сен жалпы бәрімізді қатырдың. Біз әріптерді, сөздерді енді-енді жаттап жүрсек, сен өзі тіпті ағылшынша сөйлеп кеттің. Ой, Асқараға, енді мен деген аса ақылды, сондай сүйкімді, бәрін тез үйреніп алатын керемет түйін емес пе? Мен неге барғанда уақытымды текке өткізбеймін. Жарайсың. Рабия досымыздың айтқан әр сөзін жаттап жүремін. Жарайсың, Сейінжан, сенен біздің кішкентай балақайлар міндетті түрде үлгі алады деп сенемін, солай емес пе, достар? Иә, үлгі алады. Ал, кейіннен қалып қоймаңдар, достар, қане біздің тапсырмалардың бәрін орындап, қатардан қалмауға тырысыңдар. Ендіше дәл қазір эфирде Hello Балапан бірге көрейік. It's me again, Rabia. Today's letter is I. I for island. Be careful, because it's hot. I for ice cream. What kind of ice cream do you like? I like strawberry ice cream. I for igloo. Do you know what's igloo? Igloo is made out of snow and it's a house. Now let's repeat iron. Great job. Now let's repeat ice cream. Genius. Now let's repeat igloo. Brilliant. I like it. Next letter is J. J for juice. It's orange juice. J for jellyfish. It's very dangerous. Don't touch it. J for jeans. Are you wearing jeans today? Now let's repeat. Can you repeat juice? I like that. Can you repeat jellyfish? Brilliant. Can you repeat jeans? Yes. Good job. I like that. That's enough for today. But don't forget to learn it at home. Bye. Love you. Достар, біз бағдарламамызды одан әрі Дара Бала Айдарымен жалғастырамыз. Біздің студиямыздың бүгінгі қонағы Раяна. Ал, қош келдің, Раяна. Қош келдің, Раяна. Сәлем. Аха, көңіл күйің қалай? Сәлем, сәлем, досым. Көңіл күйің қалай? Жақсы, рахмет.
Ал, қай мектепте оқисың? Нешінші сыныпта оқисың? Мен нөмір 53-ші мектеп лицейінде оқимын. Мен 2-ші сыныпта оқимын. 2-ші сыныпта оқимын. Жақсы ма? Ау, не дейсің, Пілдек? Сабағың жақсы ма? 5-ке оқисың ба? Деп сұрап жатырмын. Әрине оқимын. Ой, жарайсың. Жақсы, енді Балапан арнасының тұрақты көрермені екенсің. Қандай бағдарламаларды білесің? Қандай мультхикаяларды көресің? Мен Балапан арнасының тұрақты көрерменімін. Маған бағдарламалардан Балапан Лайф, Кім тапқыр. Аха, ал қандай мультхикаяларды көресің? Сүйкімді София, Жерайақ. Тамаша, біздің үлпілдекте Балапан арнасын осы Балапан Лайфтан кейін көрет, иә? Иә, біздің балабақша маған қатты ұнайды. Біздің балабақшаны көресің бе? Әрине көремін. Оның ішінде қай кейіпкер саған қаттырақ ұнайды? Маған Зерде ұнайды. Жақсы, тамаша. Ал енді ше сұхбатымызды жалғастырмас бұрын, сен жайында сюжетті көрейік, жарай ма? Аха, жарай. Раяна Дүйсенбекова, нөмірі 53-ші мектеп лицейінің 2-ші сынып оқушысы. Алғыр, зерек балақай. Астана қаласы бойынша ғылыми жобаларға қатысып жүр. Арманы киіз үй үлгісі бойынша алып ғимарат салу. Достар, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Бүгін бізде студияда кішкентай досымыз Раяна келіп отыр. Ал, Раяна, айтшы, қолыңдағы көк түсті не нәрсе? Не ұстап отырсың? Мен оны ғылыми жоба деп атаймын. Ішінде қажетті заттар бар. Ғылыми жоба деген не? Ғылыми жоба? Ашық көрсек болады ғой? Әрине. Ол киелі киізі туралы. Солай ма? Мінекей осындай киелі кигіз үй деген ғылыми жобасы бар екен. Бұны сен енді жақында қорғадың ғой, иә? Иә. Жақсы. Қай жерде қорғадың? Түсіндіріп берші, бұл қандай жоба? Ол ғылыми жоба. Не жайында? Кейси жайында. Жақсы. Ал енді мақсаты қандай бұл жобаның? Бұл жобамның ең басты мақсаты киіз үйдің тарихын, құрылымын, түрлерін зерделеу, оның түркілердің ұмытылмас әлемі ретінде қастерлеу, салт-дәстүрді жаңғырту туралы жалпы түсінік қалыптастыру, киіз үйден шыққан жерін көрсету. Яғни бұл ғылыми жобаға сенсек, болашақта сен осы киіз үйге ұқсайтын үлкен ғимарат салғың келеді ғой, иә? Ал ол ғимараттың ішінде не болады? Ол ғимараттың ішінде жылытатын, жалғыз жылытатын жерлері едендері болып табылатын. Жақсы. Және аумағын кеңейтуге болатынын да болады. Яғни оның ішінде барып балалар ойнай ала ма? Тамаша, дүкендері болады, солай емес пе? Иә. Аха, жақсы, тамаша. Ал енді айта қойшы, саған осы киіз үй туралы жоба қорғау қайдан келді? Қалай келді ол ғой? Олай, өткен сабақтарда киіз үй туралы сабақ өттік. Сонда мен ойландым, неге біздің қазақ елімізде киіз үй пішінде ғимараттар жоқ деп. Сосын мен ойлана келе, мынандай ой келді. Киіз үй пішінде ғимараттар салу деген ой келді. Тамаша, бәрекелді. Бұл жобаңыз іске асқаннан кейін біз Үлпілдек екеуміз міндетті түрде ашылуына қонаққа барамыз. Шақырасың ғой бізді, иә? Әрине. Жақсы, тамаша. Ал енді болашақта тағы қандай жобаларды қорғаймын, іске асырамын деген жоспарың бар? Мен әуелі өзімнің жобамды аяқтасам деп едім. Өйткені ұлттық құндылықтарымызды ұмытпау үшін мен соны қолға алдың ғой, иә? Иә. Ой, бәрекелді, тамаша. Ал енді, Раяна, біз тікелей эфирде болғандықта бізге байланысқа шыққан досымыз бар екен, қабылдайық, иә? Жақсы. Бізге хабарласқан кім екен? Алло. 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 Сәлем. Сәлем. Есіміңіз? Әсем. Әсем? Иә. Әсем бізге қай өңірден хабарласып отыр? Тұрақты көрерменім сияқты, иә? Солай емес пе? Талдықорған қаласынан. Тамаша, ал Әсем, бүгін халықаралық кітап сыйлау күні екен. Осы күнге дейін саған біреу кітап сыйлады ма? Әлде сен мүмкін біреуге сыйлаған шығарсың? Маған әкем кітап сыйлаған. Тамаша, қандай кітап сыйлады? Маған ертегілер туралы. Жақсы. Ал олай болса, Раяна, сен де біреуге кітап сыйлайым деген ойың бар ғой, иә? Иә.
Әсем? Раяна солай емес пе? Иә. Аха, жақсы. Ал Әсем, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Иә. Ал олай болса мұқият тыңда. Алпамыс Батырдың туған жері қалай аталады? Ал айта ғой. Қоңырат. Қоңырат елі деп ойлаймын. Қоңырат деген ол енді руы, Әсем, шатастырма. Ал туған жері ше? Ал ойлануға 5 секунд уақытың бар. Бірге санайық, 5-ке дейін кеттік. 1, 2, 3, 4, 5. Ал Әсем? Әсем, айта ғой. Ойланып, немесе бізге біраздан кейін қайтадан хабарлас, Әсем, жарай ма? Жақсы, хабарласқаның көп-көп рахмет. Ал Раяна, жаңа айтып кеткендей, бүгін халықаралық кітап сыйлау күні екен. Жалпы сен кітап оқыған жақсы көресің бе? Иә. Қандай кітаптарды оқыған жақсы көресің? Маған ғажайып ертегілер ұнайды. Ал саған ең қатты ұнаған ертегі не жайында? Ол ұрттық бақ. Солай ма? Ал дәл қазір біз мінекей Үлпілдек бар, мен бар, біздің көрермендер бар, батырлар жырын оқып жатырмыз. Өткен аптада біз Қобыланды батыр жырын оқыдық, қазір Алпамыс жырын оқып жатырмыз. Сен жырларды оқып бедің? Оқып көрмегенмін. Бірақ болашақта оқиым деген уәде бересің ғой бізге. Иә. Жақсы. Ал ендеше оқып бізбен бірге міндетті түрде ойыңды бөлісерсің, иә? Жақсы. Енді сұхбатымызды жалғастырайық. Жалпы қосымша қандай басқа үйірмелерге қатысасың? Мен бұрында балетке, вокалға қатысып жүрдім, ал қазір суретке қатысып жүрмін. Өткені кейші пішіне сыймараттар салу үшін суретшілер қажет қой. Сондықтан мен сурет үйірмесіне барып жүрмін. Тамаша. Бұл айтасың, жарайсың, Раяна. Ал енді айта қойшы, сен қандай жарыстарға қатысып жүрсің? Мен мектеп ішіндегі байқауларға қатысып жүрге тырысып жүрмін. Жарайсың, жүлделі орындар бар ма? Әрине бар. Тамаша, барша көрермен біздің қонағымыз Раянаға бір қол шапалақтап қояйық. Жарайсың, Раяна. Ал олай болса, біз студияға келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Дәл қазір мен саған осы әлемге әйгілі ғимараттарды көрсетемін. Сен сол қандай ғимарат екенін бізге айтуың керексің, жарай ма? Ал олай болса, бірінші біздің саған жасыратын ғимаратымыз бұл қандай ғимарат болу мүмкін? Бұл қандай ғимарат? Ал келесің қояйын ба? Жақсы. Ал ендеше келесі ғимарат бұл? Бұл Тәж Махал. Тамаша, бәрекелді. Ол Үндістанда орналасқан. Үндістанда орналасқан. Жарайсың, бәрекелді. Ал келесі ғимарат бұл тарихи ғимарат. Бұл Колизей. Колизей. Қайда орналасқан? Дұрыс айтасың. Ол Римде орналасқан. Жақсы, тамаша. Ал олай болса келесі, мынау қандай ғимарат? Ол пирамида. Ол Египетте орналасқан. Дұрыс айтасың. Жақсы, дұрыс айтасың. Ал ендеше, Раян өзі бәрін біледі, ә? Көрдің бе, тиін? Иә, бәрін біледі екен. Соңғы ғимаратты мен саған көрсетейін. Бұл бізде не болуы мүмкін? Қандай ғимарат? Біздің Қазақстанда, Түркістанда орналасқан Қожа Ахмет Яссауи кесенесі. Тамаша, жарайсың, бәрекелді. Қол шапалақтап қояйық. Жарайсың. Ал Раяна, біздің студиямызға келіп, сұхбат беріп, қонақ болғаны үшін көп-көп рахмет. Балапан лайв бағдарламасына келіп, өнер көрсеткен үшін Раяна Дүйсенбекова марапатталады. Бәрекелді. Мінекей, мына дипломды мен саған ұсынамын. Мына папкаң дала ғой. Және бүгін енді кітап сыйлау күні болғаннан кейін мен сені құр қол қайтармаймын. Бүгін мен саған мінекей ғарыш құпиялары деген кітапты ұсынамын. Ала ғой, мінекей мынау саған. Бәрекелді. Ал Раяна, уақытыңды бөлген үшін көп-көп рахмет. Біздің көрермендерге қандай тілегің бар? Мен сияқты білім көп кітап оқысын деп тілеймін. Жақсы, жарайсың. Ал Раяна, бәрекелді, рахмет саған, бара ғой. Достар, Раянаны шығарып салайық. Ал одан әрі екеміз жалғастырайық. Ау, тейін. Асқар аға, осы апта біз бәріміз Алпамыс батыр жырын оқып жатырмыз ғой, иә? Ал ол батыр ертеде өмір сүрген ғой, иә? Иә, негізі ертеде өмір сүрген. Аға, ол алып болғанда қандай болған сонда?
Sizden de ülken bulan mı? Şimdi erini Alpamız Batır isimi aytıp durganday. Alpamsa da denesi bir ör tulgalı, jaurundı kakpaktay, iyiktarı tokpaktay, nağız Batır, nağız kaharman bolgan eken. Jalpı osa Batırlar jırın oksan, jırmen birge özümde de sol əlemge tüsüp ketkendey bolasın. Batırdın tulgasın köz aldına elestetip, onu men birge ömür geçesin, bol jırdın ğajaybı emes pe jalpı öpülde. Ya, Asqaraga ğajap! Dostlar, endişe jırdı oqmağan balalar bolsa, bugünden bastap kalmay birge oqiyık ya. Ya, rene, dürüst. Birge talqılayık, tüsüngenimizde ortağa salıp bölseyik. Ya, endişe bizge däl osı jırdın üzündüsün jatka jattap, aytıp videosun joldağan dosımızdı nazarlarınızga ısınamız dostlar. Сәлем, достар, мен Сергей Ербақыт бірге оқиық. Айдары бойынша Алпамыс Батыр жырынан үзінді айтып беремін. Сол уақыттар болғанда көк есегі астында, ақ сәлдесі басында, сырласасы қолында, өзі ақтың жолында бір дивана келді де аса мен түртті оятты, көкірегін оятып. Бетіне бетін қаратып, есектен түспей тіл қатты. Әй, бишара мүкейдек, жаныңызға не керек? Дейсін қоймаған, о керек. Әулені қыдырдым, жердің жүзін сындырдым. Маңдайыңа төбелеп, әр қайсының әр түрлі, әр мәртебесі бір бөлек. Сен үшін бәрі қиналды, бір жерге тегіс жиналды. Бір ол берде осыған, бір жаратқан құдай. Ал Үлпілдек бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар. Эфирге қосайық. Алло. Алло. Сәлем, досым. Сәлем. Есіміңіз? Бибарыс. Бибарыс, қай өңірден хабарласып тұрсың? Түркістан облысы, Қазығұрты ауданы, Шымкент қаласы, Талшыбұлақ ауылынан. Талдыулаға ол екінші сынып оқушысы. Жақсы, тамаша, Бибарыс. Бүгін халықаралық кітап сыйлау күні екен. Соңғы оқыған кітабың қандай? Жалпы кітап оқисың ба? Оқиым. Қандай кітап оқыдың соңғы рет? Ертегілер кітабын оқыған шығарсың, әлде мүмкін батырлар жырын оқыған шығарсың. Бибарыс. Ертегілер. Қанда ертегі оқыдың? Я, бүгінгі достарымыздың барлығы ертегілерді жақсы оқиды екен. Ау? Бауырсақ пен шалқан. А, тамаша. Ал олай болса, Бибарыс, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Я. Ал олай болса, Алпамыс Батырдың туған жері қалай аталады? Ал, Бибарыс? Сұрақтың жауабын білетін шығарсың, я? Білетін шығар, я, біздің достарымыз жан жақты, білімді, кітапты оқиды. Осыған дейін бірнеше рет қойдық осы сұрақты. Ал, беске дейін санаймыз, кеттік. Бір, екі, үш. Қоңырат. Қоңырат деген оның руы, Бибарыс, ал туған жері тегі ол Қоңырат деген. Сен ойлан, келесі де хабарлас жарай ма, көңіл күйін түспесің. Я, достар, біздің байланыс нөміріміз 79-77-71-79-77-77, бірақ, достар, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті, Үлпілдек. Асқарыға, я. Берсендік танытып, хабарласқандарың үшін көп-көп рахмет. Я, достар, батырлар жырын жаттауда ұмытпаңдар, жарай ма? Әйтпесе, мен сендерден озып кетуім мүмкін. Дәл ертең осы уақытта Балапан арнасында жүздескенше, сау болыңдар!